Қазақстанда тұран жолбарысы жойылып кеткелі араға 70 жыл салып, табиғатқа алғаш рет жолбарыс жіберілді. Амур тұқымдас ұрғашы жыртқыш Іле-Балқаш резерватына жіберілді. Ол популяцияны қайта өркендету бағдарламасы аясында мамырда Ресейден әкелінген 4 жолбарыстың бірі. Бұл жобаның өзі 30-35 жылға арналған жоба. Соның ішінде бүгін 10 жыл өтті. Дайындық жұмыс жүргіздік. Ол бірінші ерекше қорғалатын табиғи қорық құрдық. Оның ішіндегі мынау ертең осы жолбарыстарға азық болатын аңдардың түрін көбейттік. 219 бас бұғы алып келдік. Одан тыс 100-ден астам құлан. Ал енді бұл жерде өзінің табиғи жабайы шошқалардың болмаса еліктердің жалпы популяциясы бұрыннан да жақсы дамыған. Енді мамандар оның әрбір қадамын жіті қадағалайды. Ол үшін жыртқыштың мойнына GPS қарғыбау тағылып, аймаққа бақылау камералары орнатылады. Егер жолбарыс елді мекендерге 5 шақырымдай жақындаса, маңайдағы ауыл тұрғындарына бірден ескерту жасалады.